Сәлеметсіздер ме бауырлар? Каналыма тағы да страйк келді. Мен білмеймін, бірінші қай уақыттар алдым соңғы рет, бірақ мені осы компаниядан келіп тұр. Ой Investments Limited деген бауырлар. Дым көңіл күйім жоқ. Не істерін білмей отырмын. Білмеймін, сол бана, как всегда, комментарийларды оқиым деп, сол нетемін комментарийларды оқиым деп, міне. Не үшін алдым? Қазақстанда киви идентификация деген үшін алдым, мені көріп отырсыздар. Осы кәдімгі обычный адрестер жаз жердім дегенде кивиде идентификация жасайтын жер ашылды деп едім, сол үшін бағана алдым. 31 октябрьға дейін бауырлар, дым көңіл күйім жоқ. Киви компаниясына жазып жіберсеңіздер, бір көмегін көрсетіп жіберсеңіздер бауырлар. Сол кивиге жазып жібересіздер, осы каналдан страйктан аласыз ба деп орысша. Социальный сеть инстаграмда бар, вконтакте де бар, фейсбукте бар олар. Тіпті одноклассникі да бар, әлеуметтік желі. Дым көңіл күйім жоқ бауырлар. Не айтарым, жүрегім елжіріп кетті, себебі канал ол менің хоббиім ғой. Жай ғана дым жоқ, просто мен идентификация жаңалық болады ғой. Әр қалада, Шымкент, Ақтау, Атырау, Қостанай, Өскемен, Павлодар, Петропавл деген сияқты қалаларда сол өз қалаңызда идентификация жасауға болады деп. Алматы, Нұрсұлтан да жасауға болады десем, сол үшін бауырлар, не істеймін? Жазып жібересіздер ме көмек ретінде киви компаниясына? Осы каналды баннан шығарасыздар ма деп.